Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар тізгінде Алмас Байдрахман. 90 айынан бастап жол жүру карталары қымбаттайды. Олардың құны 500 теңгені құрамақ. Оны бір автобусда сапарға бір-ақ рет қолдануға болады. Бірақ қоғамдық көлікке ақы төлеудің басқа да жолдары бар көрінеді. Оның ішінде мобильді қосымшалар арқылы және кез келген банкты картаны пайдалану бар. Әріптесім, картаны қалай пайдалану туралы және зейнеткерлер мен мектеп оқушылары үшін төмендетілген тариф туралы біліп қайтты. Қалалық әкімдікте брифинг өтті. Онда шенеуніктер Қостанай автобустарындағы валидаторларды енгізу бойынша барлық сұрақтарға жауап берді. Еске сала кетейік, бастапқыда зейнеткерлер мен мектеп оқушыларына арналған карталар тегін болады деп жоспарланған болатын, бірақ белгілі болғандай оларға да ақылы болады. Біз Қазпоштамен интеграциялануды жоспарладық. Бүгінгі күнге дейін жүйе бұл бағдарламаны оқымайды. Енді әзірлеушілерге осы жүйені бір ай ішінде өңдеуге, жол карталарын әкелуге қосымша тапсырма берілді, дейді тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің бастығы Наурызбай Мусин. Жеңілді карталары 90 айынан бастап қолжетімді. Олардың түсі әртүрлі болады. Балаларға қызыл және қызғылт-сары, зейнеткерлерге жасыл және стандартты көк карталар. Олардың сату орындары Март сауда орталығында, Қостанай Плазада, орталық әмбебап дүкенінде, балалар әлемі дүкені, Чернышевский көшесіндегі Азия сауда үйінде орналасқан. Енді 370 теңгеге картаны сатып ала аласыз. Алғашқы 40 күнде біз карталардың құнын төмендету үшін арнайы акция өткіземіз. Ересектерге арналған көлік картасы 370 теңгені құрайды. Ол қазірдің өзінде осындай бағамен сатылып жатыр. Оқушылар мен зейнеткерлерге де картаның ақысы 370 теңгені құрайды, дейді Олимпия серіктестігінің бас директоры Сергей Цой. 10 желтоқсаннан бастап құны 500 теңгеге дейін көтеріледі. Дегенмен жеңілді карталары 370 теңгені құрайды. Әрбір карта жеке боп табылады және сіздің ұялы телефоныңызға қосылады. Картаның артқы жағында оны қалай қосуға болатынын көрсетілген. Егер қиындықтар туындаса, сатушымен байланысуға болады. Егер жоғалып кетсе, картаны бұғаттауға болады. Бірақ Сергей Цой қалпына келтірудің ақылы немесе ақысы болатындығын әлі шешілмегенін атап өтті. Картаны қалай толтыруға болады? 2505 нөміріне карта сөз арқылы сіз толтырғыңыз келетін соманы жазасыз. Егер адамның телефонында бірнеше тіркелген карталар болса, бұл да мүмкін ғой. Толтыру келесідей. 2505 нөміріне сіз тіркегіңіз келетіндерден нақты нөмірді жіберіңіз және бос орын арқылы ақшаны жібересіз, дейді Сергей Цой. Ақша ұялы байланыстан алынады. Картаны банктердің мобильді қосымшалары немесе Киви Амиян арқылы толтыра аласыз. Балансты Олимпик.кз вебсайт. Балансты Олимпик.кз веб-сайтынан және SMS бус жолаушылар қосымшасынан тексеруге болады. Бұл картамен автобуста бір рет төлеуге болады. Яғни бұл картамен басқа отбасы мүшесі жолақысын төлеу мүмкін емес. Мысалы, жұбайына. Бірақ одан шығудың жолы бар. Жолақысын төлеудің тағы бір бірнеше әдісі бар. SMS бус мобильді қосымшасын пайдалана отырып, банктердің мобильді қосымшалары арқылы жолаушы SMS арқылы ақшаны есептен шығаруға SMS жібере алатын әр автобуста нөмір орналастырылады. QR-код арқылы кез келген банктік картаны қолдана отырып. Бірақ бұл жағдайда тарифтің төмендеуі болмайды. Төлем барлығы үшін 80 теңгені құрайды. Жолақы төлегеннен кейін әдісіне қарай жолаушы не электронды, не қарапайым билет алады. Егер валидатор сәтсіздікке ұшыраса, тегін жүруге болады, бірақ бәріне бірдей болмайды. Айталық, орталық әмбебап дүкенінен КЖБ-ге қарай жүретін болсақ, жүйеде ақау бар екенін білсек, орталық әмбебап дүкен аялдамасынан отырған адамдар ақысы жүруге құқылы. Жүргізуші адамдарды одан әрі қабылдамайды. Тесінше келесі аялдамадан адамдарды түсіреді, деді Наурызбай Мусин. Айта кету керек, егер жолаушы бірнеше рет балансы жоқ картамен төлем жасауды шешсе, оның картасы қара тізімге енеді. Содан кейін техникалық қолдау қызметіне хабарласуға тура келеді. Жолақысын төлеудің тағы бір тәсілі қолма-қол ақша. Бірақ 2021 жылдан қаңтарынан бастап мұндай төлеммен 150 теңге төлеуге тура келеді. Кішкентай балаларын пышақтап тастаған анаға Қостанайда үкім шығарды. Жас әйел түзету үшін колонияға жіберілді. Бұл туралы сондай-ақ бірнеше адам зардап шеккен апат туралы және полиция сақтандырылмаған жүргізушілерге неге назар аударғаны туралы алдағы бейнематериалда. Қостанайда 2 қарашада түстен кейін болған апаттан 3 адам зардап шекті. Полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, оқиға орнына келген қызметкерлер 64 жастағы жүргізуші Volkswagen Vent автокөлігін басқарып сол жаққа бұрылған кезде Баймағамбетов көшесі бойымен КСК бағытында келе жатқанда қарсы келе жатқан көлікке жол бермей соқтығысқан. Volkswagen транспортер Т4 автокөлігін 29 жастағы жүргізуші басқарған. Жол көлік оқиғасы салдарынан Volkswagen Vento жүргізушісі мен жолаушысы, Volkswagen транспортер Т4 жүргізушісі әртүрлі дене жарақаттарын алды. Апат фактісі бойынша процессуалдық шешім қабылдау үшін материал жиналды. Жас балаларына ауыр дене жарақатын салған ана бас бостандығынан айырылды. Жазалау туралы шешім қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында қабылданды. Сот анықтағандай, сотталушы әйелдер мен балаларға арналған
бейімде орталығының жатақханасында асуып шағымен өзінің 4 және 2 жасар кішкентай балалардың білектеріне пышақ салып, олардың денсаулығына ауыр зиян келтірген. Бастапқыда сотталушы кісі өлтіруге оқталды деген айыппен сотқа тартылған еді, алайда сот барысында прокурор айыпты өзгертті. Балалардың өкілдері бұл шешіммен келісті. Сотталушының кінәсі оның мойындауымен, сондай-ақ куәгерлердің айғақтарымен және сарапшылардың қорытындыларымен дәлелденді. Баптың санкциясы 6 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасын қарастырады. Сотталушы бұрын қылмыстық жауапкершілікке тартылмағанын ескере отырып, сот оны ең төменгі шекке, яғни 6 жылға, қауіпсіздігі орташа қылмыстық атқару жүйесі мекемесінде жазасын өтеуге үкім шығарды. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Сақтандыру полисі операциясы Қостанай облысында басталды. Полиция сақтандырылмаған жүргізушілерді анықтап жатыр. Жедел профилактикалық шаралар көліктік тәртіпті жақсартуға бағытталған. Бір күнде облыста сақтандыру полисінің болмаған үшін 33 жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Мамандандырылған автотұраққа 14 көлік орнатылды. Негізінен бұлар облыс орталығымен Рудныйдан келген құқық бұзушылар. 8 адам сол жерде азаматтық құқықтық жауапкершілік туралы келісімшартқа қол қойды. Полиция атап өткендей, бүгінгі күні автоураган кешендері 17 мыңнан астам шетел мемлекеттерінің көлік құралдарының жол ережелерін бұзуын тіркеді. Оның ішінде 10 мыңға жуық бұзушылықтар Ресей Федерациясының мемлекеттік тіркеу нөмірі бар автокөліктерінен, Армения нөмірі бар 200 автокөліктен, Қырғызстан нөмірі бар 360, Грузия нөмірі бар 16 автокөлікте бұзушылық тіркелді. Полиция оларды анықтау, ұстау және мамандандырылған автотұраққа жіберу үшін автоураган розыск жүйесінің базасына енгізеді. Сақтандырудың жоқтығы үшін жүргізушілер 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұлмен жазаланады. Бұл шамамен 28 мың теңге. Тексеру шарасы биылғы жылдың 12 қарашасына дейін жалғасады. Қостанай облысында ауыл шаруашылық қызметкерлерін келе жатқан кәсіби мерекелерімен құттықтады. Биыл үздіктердің үздігін марапаттау рәсімі ресми бөлімсіз және мерекелік концертсіз өтті. Бірақ Қостанай облысының әкімдігінде онлайн байланыс көмегімен барлық аудандарды біріктіруге мүмкіндік туды. Өңірде мерекелеуге де себеп бар. Қостанай облысы республикада ұн өндірісі бойынша бірінші, сүт бойынша екінші, йогурт, жарма және макарон өнімдері бойынша үшінші орынды алды. Биыл Қостанай облысында 4,2 миллион тонна астық жиналды. Бұл көрсеткіштер жергілікті ауыл шаруашылық тауар өндірушілерін қанағаттандырады. Өйткені ауа райының жағдайына байланысты олар бастапқыда 3 миллион тоннадан сәл артық жинаймыз деп үміттенген. Дәнді дақылдардың ең жоғары өнімділігі Сарыкөл ауданының шаруашылықтарында алынды. Ол жерде әр центнерден 14,5 гектар жиналды. Федоров ауданында 13,4 центнер. Ұзынкөл, Қарасу, Қостанай, Меңдіқара аудандарында әр гектардан 12 центнерден астам астық алынды. Ауа райының жағдайына қарамастан, жоғары өнімді ауыл шаруашылық кәсіпорындары мен шаруа қожалықтары өндіріс процесін оңтайландырып, агротехнологиялардың жоғары деңгейімен алады. Сарыкөл ауданының Сарыкөл агросеріктестігі әр гектардан 40 центнерден бидай, Алтынсарин ауданындағы Айдала серіктестігі 21 центнерден, Меңдіқара ауданындағы Орлан 2014 серіктестігі 20 центнерден, Олжа Арстан серіктестігі 17,6 центнерден бидай алды, дейді облыс әкімінің бірінші орынбасары Ғауез Нұрмұхамбетов. Биылғы жылдың тағы бір ерекшелігі астықтың сапасы. Гликовенаның мөлшері алдыңғы жылдармен салыстырғанда жоғары, әсіресе солтүстік аудандарда. Элеваторларға жеткізілген астықтың 79% 3-ші классқа жатады. Сонымен бірге бұлданның 60%-ның 28%-ында гликовена бар. Әрине, бұл көрсеткіш шаруаларды қуантады. Өйткені карантиндік шектеулер бойынша биылғы жылы себу және жинау кезінде түрлі қиындықтар туғызды. Жергілікті атқарушы органдар ауыл шаруашылық қызметкерлерін қолдады. Ауа райы қолайсыз болса да шаруа қожалықтары жақсы нәтиже алды. Біз өсімдік шаруашылығының егіс алқаптарын әртараптандыру бойынша жұмыстарды жалғастырамыз. Оларды көбейтеміз. Майлы дақылдарды көптеп себеміз. Бұл ретте жаңа бағдарламалар бар, дейді Архимед Мұхамбетов. Ауыл шаруашылық қызметкері күніне арналған жиын соңында Қостанай облысының әкімі биыл өз саласында ерекше көзге түскендерге мақтау қағаздары мен төсбелгілерді тапсырды. Бұл агрономдар, инженерлер, шаруа қожалықтарының басшылары. Осындай ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің мерекесі облыстың барлық аудандарында өтті. Шынында да нан, мал өсіретін, оны өңдейтін адамдардың арқасында Қостанай облысы республикада ұн өндіруден бірінші, сүттен екінші, май, жарма және макарон өнімдерінен үшінші орынға ие болды. Әрі қарай жалғастырамыз. Әліппе Қазақстан мектептеріне қайта оралады. Келесі оқу жылынан бастап бірінші сынып оқушылары екі жаңа оқулықтан оқу үйренеді. Орыс тілді мектептер үшін бұл букварь болса, мемлекеттік тілде оқытатын мектептер үшін әліппе болады. Оқулықтар авторларының айтуынша, кітаптар қазіргі білім берудің барлық стандарттарына сәйкес жасалған. Тақырыпты әріптестерім жалғастырады.
2021 жылдың қыркүйегінен бастап әліппені қазақстандық мектептерге қайтарады. Бұл туралы білім және ғылым вице-министрі Шолпан Қаренова брифингте мәлімдеді. Екі оқулық болады. Қазақ тілді мектептер үшін бұл әліппе және орыс тілді мектептерге арналған оқулық буквар. Вице-министрдің айтуынша, екі кітапта да қазіргі өмір шындығы қамтылатын болады, ал негізгі тақырып Қазақстан біздің отанымыз. Буквар оқулығы бойынша да осындай жұмыстар жүргізілді. Оқулықта дыбыстарды тануға көп көңіл бөлінеді. Бұл әріптермен танысу кезінде маңызды. Әліппені жасаушылар оқулықтарда әріптерді, дыбыстарды, олардың буындармен және сөз тіркестерімен байланысын зерттеуде барлық заманауи әдістер ескерілгенін баса айтады. Әзірлеушілердің айтуынша, әліппе тілді үйренуде жақсы көмек болады. Әліппе мектептерде апробациядан өткізілуде, ал буквар оқулығы сынақтан өтті. Жаңа оқу жылына бұл оқулықтар бағдарламаға енгізілді, дейді білім және ғылым вице-министрі Шолпан Қаренова. Білім және ғылым министрлігі әліппе бағдарламасы алғашқы 2.90-ға арналған, келесі 2.90-да балалар ана тілі оқулығын оқитынын баса айтты. Орыс тілінде оқытылатын сыныптарда буквар және сауаттылыққа үйрету енгізіледі. Еске сала кетейік, әліппе оқулығын 2019 жылы жаңартылған білім мазмұны енгізілгеннен кейін оқу бағдарламасынан шығарылған болатын. 50 жылдан астам уақыттан бері түбегейлі өзгеріс көрмеген Қостанайдағы 27-ші балабақшада күрделі жөндеу аяқталуға жақын. Бұл жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының арқасында мүмкін болды. Жылу жүйесін, қасбетін, абаттандыру және басқа заттарды ауыстыруға 338 миллион теңге бөлінді. Біздің түсірілім тобы жұмыстың барысын бақылады. Нөмірі 27-ші бөбекжай бақшасы екі корпустан тұрады. Біріншісі 1964 жылы салынған, екіншісі 20 жылдан кейін пайда болды. Содан бері ғимарат күрделі жөндеуден өткен жоқ, бірақ биыл балабақша түбегейлі өзгерді. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша мұнда бәрі де өзгеріске ұшырады. Және осы бағдарлама бойынша жұмысқа тұрған жұмысшылар таңертеңнен кешке дейін сырлап, актеп жөндеп жатыр. 338 миллион теңгедей қаражат бөлінді. Жұмыспен қамту орталығы арқылы бұл нысанда 49 адам жұмыспен қамтылған. Бұл жоспарланған норманың 100% құрайды. Қазақстандық құрылыс материалдардың үлесі 90%-дан асады, дейді білім бөлімінің инженер сметшігі Ирина Герц. Әрине, мұнда жыл сайын ағымдағы жөндеу жүргізілетін. Динара Жанарстанова мұны басқалардан жақсы біледі. Себебі ол 3 жылдан бері ұлын осы бақшаға апарады. Осы уақыт ішінде әйел ғимараттың жағдайын бағалап үлгерді. Оған бәрі де ұнайды. Бұрын топтарда салқын, терезелері ағаш, сәйкесінше үнемі жел үрліп тұратын. Қазір барлық жерде пластикалық терезелер ауыстырылды. Біз бұл жөндеуді көптен күттік. Биылғы жылы күрделі жөндеуден өтті, біз өте қуаныштымыз, деді Динара Жанарстанова. Мұнда еденді, жарықтандыруды, канализацияны және жылу жүйесін ауыстырды. Бұрын төбесі жұмсақ болатын, енді қатты шатырға ауыстырылды. Қазірдің өзінде шатыры сынақтан өтті. Асфальт төсемі толығымен ауыстырылды. Егер бұрын асфальттың ені 2.20 болса, енді ол 2 есеге кеңейіп 4.40 болды. Біздің ауламызға ұсақ тас төселген, қара топырақ әкелінді. Гүлзарлар, балаларға арналған алаңдар төселді, дейді нөмірі 27-ші балабақша директоры Галина Травкина. Балаларға арналған футбол алаңы, жаңа верандалар, ойын алаңдары пайда болады. Балабақша қызметкерлері, балалар мен олардың ата-аналары бұл жаңартуды жоғары бағалайтынына сенімді. Алайда балалар өздерінің балабақшаларына қай уақытта оралатыны туралы нақты ақпарат жоқ. Бірақ жөндеу жұмыстары қазірдің өзінде аяқталуға жақын. Осымен бүгінге келіп жеткен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.